британдық Астон Мартин компаниясы Біркен Корольдік пен Жапония арасында құны 500 миллион фунт стерлинг болатын сауда және инвестициялық келісім жасалатынын мәлімдеді. BBC-дің хабарлауынша люкс автокөліктерін құрастырушы Жапонияға экспортты ұлғайтпақ. Келер жылы осы елден жаңа кеңселерін ашып, дилерлік желісін кеңейтеді. 5 жылға жасалған келісім Британия аумағындағы компания зауыттары үшін пайдалы болмақ. Маңызды мәміле туралы Астон Мартин компаниясының бас атқарушы директоры Энди Палмер, ағылшын премьері Тереза Мэймен бірге жүрген британдық делегациямен Жапонияға жасаған сапарында жария етіпті. Біз Еуропалық одақтан шығуға дайындалып жатқандықтан қазіргі достарымыз бен одақтастарымыз арасындағы байланысты күшейтуіміз керек. Ұлыбританияның мақтанышына айналған әлемдік деңгейдегі инновациялық компаниялар қатарындағы Астон Мартин осы жауапты іске атсалысқанына қуаныштымын, деді Мэй. Қытайда өндірілген тауарлардың жартысынан астамы осы елдегі саны 400 миллионнан асатын жас тұтынушылардың үлесіне тиіп отыр, деп жазады Project Syndicate. Қытайда қалыптасып үлгерген орта таптың бүгінде көбейіп келе жатқаны жаңалық емес, бірақ интернетке бейімделген жас тұтынушылардың қарқыны күшті. Дегенмен олардың қызмет көрсету секторына ықпалына әлі ешкім мән бере қоймады. Ал бұл саланың дамитыны соншалық, Қытайдың құрылымдық трансформациясына да әсер етіп, табысы орташа мемлекеттен кірісі жоғары елге айналдырады. Осыдан аз уақыт бұрын сарапшылар Қытайдың экспорт, инфрақұрылымдық инвестициялар мен ауыр өнеркәсіп секілді ауыр еңбек күшіне негізделген экономикасы күш алып қуатына мінеріне күмәнданған еді. Қазір жағдай өзгеріп, ішкі нарықтағы сұраныс күшейді, деп жазады басылым. Қытайдың экономикалық трансформациясының аяқталуына әлі алыс болғанымен қол жеткен жетістіктері таңдай қақтырады. Қытайдың экономикалық әлеуеті тез күш алып келеді. Елдің ішкі нарығының көлемі де адам айтқысыз жылдамдықпен ұлғаю үстінде. Өткен демалыс күндері Харви дауылы Техас штатының оңтүстік бөлігін әбден әуреге салып, соңы су тасқынына ұласты. Метеорологтар ағын судың астында қалған өңірлерде әлі 130 миллиметр көлемінде жауын шашын түсерін айтып отыр. Уик авторы Райан Купердің жазуынша, егер адамзат атмосфераға парниктік газдардың шығарылуын азайта алмаса, мұның соңы климаттың өзгеруіне әкеп соғады. Егер жағдай түзелмесе, дауыл одан әрі күшейе түседі. Бұлаздай олардың саны да жиілейді. Әзірге нақтырақ кесіп айта алмаймыз, деп жазады автор. 2014 жылғы климаттың өзгеруіне байланысты үкімет аралық топтың баяндамасында жазылғандай, температураның жоғарылауы жауын шашын көлеміне үлкен ықпал етеді. Қуаңшылық орын алуы немесе нөсер жаңбырдан зардап шеккен аймақтардың қатары көбеюі мүмкін. Адам қолымен жасалған өзгерістердің әсерімен Харви дауылының күші әдеттегіден әлдеқайда жойқын болды, дейді сарапшылар. Соңғы 10 жылдың ішінде жер шарын мекендеген миллиардқа жуық жан-жануар із-түссіз жойылып кеткен. Бұл сұмдық деректі Guardian басылымы жазыпты. Ғалымдар күні бүгін мыңға тарта жануарлар популяциясының үштен бірі жоғалып бара жатқанын анықтады. Бірақ оларға қатер төнгені саналар емес. Жер бетін мекендеген сүтқоректілерді егжей-тегжейлі зерттеу кезінде олардың түрлерінің жартысына жуығы 80%-ға азайғаны анықталыпты. Жер бетінен сүтқоректілердің, құстардың, рептилиялар мен амфибиялардың миллиардқа тарта популяциясы жойылды. Осы мәліметтердің негізінде хайуандардың 6-шы рет жаппай қырылуы бұған дейінгі зұлматтан әлдеқайда қатерлі деген ұйғарым жасалды, дейді зерттеу авторлары. Ғалымдардың пікірінше, жануарлар әлеміндегі келеңсіз құбылысты сақтап қалуға әлі уақыт бар, бірақ бұл бағыттағы жұмыстар көңіл көншітер емес. Алдағы 20 жылдың ішінде хайуанаттардың биоалуан түрлігінің сирию қарқыны одан әрі күшейе түседі, ал бұл адамзат үшін қатерлі құбылыс. Алайда осы жағымсыз факторлардың басты себебі ретінде адамдардың шектен тыс көбеюі мен жаңа жерлерді көптеп игеруі, сонымен қатар шектен тыс ысырапшылдығын айтуға болады. Өкінішке орай, адамдардың ашкөздігі тыйылар емес, дейді ғалымдар.